Отан әрбір шаңырақтан басталады. Бұл 4-ші рет өткен үлгілі отбасы байқауына 4 ауданнан қатысушылар келді. Солардың бірі Әл-Фараби ауданнан келген Батырбаевтар отбасы. Отбасының тірегі болған Мұхтар Батырбаев, 50 жыл отанасқан жары Төлебеке апамен бүгінде 6 ұл, 6 қыз өсіріп, 60 немерені тәрбиелеп отыр. Үлгілі отбасы деген біріншіден жаңа бала-шағалар тәртіп болу керек, атаны айтып тұру керек. Сол балдар жақсы оқып, осы үлкенді сыйлап, кішіні құрметтесе, ол үлгілі отбасы дейді. Мені құда қаласа, мына егеменді ел алып, ел болып, бұлайдың үшін шүкір мені осынша дәрежеге жеткенімізге, президентімізге рахмет деп айтамыз. Байқаудың мақсаты зейнер жасындағы отбасылардың өнегелі істерімен тағылымды тәрбиесін өзгелерге де үлгі ету. Сайыс барысында қатысушы отбасы мүшелері қазақы салт-дәстүрлер бойынша сауалдарға жауап берді. Сондай-ақ тұсаукесер, беташар сынды дәстүрлерді жаңғыртты. Бұның басты мақсаты біздің қазақтың салт-дәстүрін, жаңағы мәдени мұраларын, сонымен ұлттық құндылығымызды жаңағы елге, жұртқа көрсету. Сахнаға шыққандағы жалпы көрінісі қандай ол кісілердің бала-шағасыменен. Ал енді біздегі бұның ең бір құндылығы, біз 5 баладан жоғары қарай жаңағы өсірген жаңағы зейнеткерлерді алып отырмыз. Балдардың өзі талым тәрбиесі де өте жақсы болу керек, жаңағы жұртқа үлгілі болатындай болу керек. Сонда ғана біздің мынау өткізіп атқан үлгілі отбасы деген біздің мынау сайысымыз өзінің жаңағы құндылығын жоймайды деп білемін. Шымкент қалалық ардагерлер кеңесінің ұйымдастырумен өткен сайыстың қорытындысын комиссия мүшелері шығарды. Үлгілі отбасы байқауының жеңімпазы Батырбаевтар отбасына 1-ші орын 200 мың теңге сыйақы берілді. Анарметовтер отбасы 2-ші орын 150 мың теңге, Каляровтар отбасы 3-ші орын 100 мың теңгені иеленді. Салтанат Рүстембек, Руслан Насиров, Нар Ньюс.